енді оразадағы бірнеше кішкентай ғана талас амалдарды айтып кеткім келеді. Бұл менің талас құмарлығымнан емес халайық. Көп адамдардың осы жерде сауалдары шығып, мынандай дұрыс па, мынадай дұрыс па деген сауалдарына, мұны имамдарыңызды әлі де айтады, әлі де бұл газет журналдарда шығады дегенменен қысқаша қылып анығырақ айтып кететіні, бауырлар, 20 ракағат оқылама тарауих, 8 ракат оқылама деген сөздер болатын. Білесіздер е, оны имам Бухариде дейді, имам Муслимде де бұл бір хадис келеді. Ол хадис бойынша Айша анамыздан сұрайды, пайғамбарымыздың түнгі намазы қандай ет деген кезінде, сауалды қараңыз, түнгі намазы қандай ет дегенде пайғамбарымыз Рамазанда да басқа уақыттарда да 11 ракаттан асырып намаз оқымаған деген сөзді айтады. Міне көрдіңіз ба, бірінші 8 ракат оқиды, 4-4-тен сол хадис бойынша 4-4-тен 8 ракат оқиды екен, сонан соң 3 ракат витр қылады екен дейді. Бұл хадисті осылай айтып атқан адамдардың 3 ракағат витр намазын оқып атқандарын көрмеппін мен. 1 ракат витр оқиды, 3 ракат оқымайды олар. Дегенменен, енді ол таласқа кірмей, 11 ракағат, 20 ракағатқа келетін болсақ, рас, 20 ракағат намазы жайында келген, Дәрі Қутнидан келген хадис, ол енді тым зайф хадис болады, бірақ, жаңдегі Ибн Аби Шайба Мусаннаф кітаптарында 2-3 риуаяттарында Алиден де басқа-басқа бірнеше сахабалардан да көптеген риуаяттар келтіреді. Одан бөлек басқа кітаптарда да көптеген риуаяттар келеді. Бұл пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи вассаламның 20 ракағат намазы оқығандығы жайлы. Одан бөлек ең ірі бұл сахих хабарда келгендігі Омар радиаллаһу анхудан келген хабарда бұл кісінің айтқандығы, иә? Жаңалдегі 20 ракағатты өзінің жаңалдегі соқол астындағы халқына 20 ракағат оқуды бұйрық беріп, бұл қандай тамаша ғана жақсы амал болды деп айтқандығы бар. Бұл нәрсені Омар өзінің қалтасынан шығармады, бауырлар, біліп аңыздар. Біріншіден бұл сәләф адам Омар, қарапайым кісі емес, пайғамбардың сахабасы. Екіншіден Омардың жалғыз өзі ойлап тапқан жоқ бұны. Бәлки Омардағы әдет өзінің жанындағы ірі мұжтахид сахабалардың бәрін жинап, содан шығаратын үкімі еді. Сондықтан бұл сахабалардың жиналған үкімі. Бір. Екіншіден, төрт масхаб имамдары. Мысал, Мабсуд Сарахсида келетін кітабын, Мабсудта келетінде имам Сарахсида айтады, біздің имамымыздан қалған нәрсе, Абу Ханифадан қалған нәрсе, тарауих 20 ракағат деп айтады. Имам Шафиидан келгенде ең ұлы имамдардың бір Шафи мазхабында имам Науауи Сахих Муслимнің шарх қылғаны болмаса, жаңағы хадисті шарх қылған адам, имам Науауи айтады, тарауих намазы 20 ракағат дейді. Имам Ахмадтан келгенде Ибн Қудама Муғни деген кітабында біздің имамымыз имам Ахмад рахматулла алейх Абу Абдулла деп айтады ол кісіні. Біздің имамымыз Абу Абдулла 20 ракағат тарауихты абзал көрген дейді. Бұлар мұштахид ғалымдар. Қараңыз, қатар келе жатыр. Сахабалардың барлығын мұштахиді осылай қабылдап жатыр. Олы имамдар, бертін келген имамдарымыз, оларда сәләфтар, оларда қабылдап жатыр 20 ракағат. Тек қана имам Малик қана 36 ракағат тарауих оқылады деп айтады. Бірақ 11 деген емес, біреуі де. Жинап айтқанда, бауырлар, 20 ракағат оқу адамның ойлап тапқан ісі емес. Бұл сахабалардың жасаған амалы. Дәлел айтам енді. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи вассаламнан келген сахих хадис бар. Бұл хадис, мына хадиспенен дәрежесі тең, тіпті сәл артығырақ. Ол хадис былай, бір хадисті айтайын бірінші. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи вассалам айтады, егер бір істе талассаңдар, мен сіздерге екі нәрсе тастадым, содан ұстасаңдар адаспайсыздар. Біреуіне Құран-ы Кәрім, екіншісіне пайғамбардың сүннеті дейді. Дұрыс па? Осы хадис әйгілі. Осы хадистен кем түспейтін, бұдан бәлки мықтырақ болатын кейбір жерлерде хадис, пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи вассалам айтады, мен сіздерге екі нәрсе тастадым, содан ұстасаңдар адаспайсыңдар. Біреуі Құран-ы Кәрім, біреуі Алланың кітабы, екіншісі менің айтыраты менің жан ұямның жолы дейді. Түсінесіздер ма? Жан ұямның жолы дейді. Уа айтыраты деп айтады. Уа сүннәти демейді.
Бірақ бұл хадисті ешкім көтеріп ана хадиске теңеткен жоқ. Бәлкі мынаның бәрі өлең болып кетті да. Өйткені біреудің саяси пайдасында бұл нәрсе. Саяси пайда деп қорықпай айталам. Ал екінші де хадис бар. Ол уайтрати деген. Сахабалардың да амалын біздің ұлы мұжтахидтеріміз алған. Солардың біреуі имам Малик рахматулла алейх, солардың біреуі Абу Ханифа рахматулла алейх, солардың біреуі имам Ахмад. Бұл кісілер де ірі сахабалардың жолдарын ұстанатын. Соншалықты ұстанат имам Тирмизиден келген бір хадис бар. Имам Тирмизи айтады, өзінің сахих хадистерін жазып болады, сахих сүннан жазып болады, айтады. Осы сахих кітаптың ішінде, дейді имам Тирмизи айтады, барлық хадис амал жасалынады, дейді. Илля тек қана екі хадистен басқа, дейді. Сол екі хадис мынау деп айтып кетеді. Өйткені бұл екі хадис сахих келген, бірақ мен сахабалардан келген риуаяттың біреуінде де амал қылғанын көрмедім, дейді. Мысалы, солардың біреуі пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уассалам ешқандай сапар қылмастан, еш нәрсе қылмастан намаздарын жинап оқыған дегені бар. Намаздарын жинап оқыған дегені бар. Сондықтан намаздарды жаңалдегі сапарға шықпай-ақ жинап оқу туралы келген хадис амалда жоқ, өйткен сахабалар амал қылмаған оған. Оны төрт мазхаб имамдары алмайды. Сахих келген хадис болса да. Бұл қайдан шыққан өнер десеңіз, халайық фиқ деген білім бар. Егер фиқты бидат десеңіз, онда сізді түсінбеймін, өмір бақи түсінбей кететінде шығам. Фиқ деген білім бар. Сол фиқ деген білім біздің шариғатымызды түсіндіретін заң білімі. Сол фиқ білімі қалтадан шықпай, бәлкі усулул фиқ деген білімнен негіз алады. Фиқтың негіздері деген білім. Сол негіздер мұжтахидтер негіздерді бұлар өздері салады. Өздерінің білім дәрежесіне, өздерінің ұстаздарының жолдарына қарап салады. Сахабалардың іштихат қылу жолдарына қарап салады. Осылайша әрбір ұлы имамда өзінің бір келген хадисті, бір келген аятты қолдану ісі, қолдану өнері түскеннен кейін бұл білім усул фиқ деп аталады. Және осы фиқ ережесіне сай ғана фиқтан ереже алынады. Оны білмейтін адам фиқ туралы сөйлеуге ақысы жоқ, біліп аңыздар. Яғни қысқаша айтқанымда, құр жалаң хадисті, құр жалаң аятты тауып ал, мынау хадис тұр, мен амал қылам десе, басқа фиқта ғалымдар не дегенін айтпаса, бұл кісінің сөзі алынбайды. Бұл кісінің сөзі алынбайды, себебі бұл надан адам. Өйткені пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уассалам надан адамнан өте қатты қайтарғандығы бар. Тағы да Құран-ы Кәрімдегі дәлел: «Инжа акум фасиқум бинабаин фатабайяну». Егер фасиқ адам, күнәһар адам, бәріміз күнәһармыз, бір хабар алып келсе, оны тексеріңіздер, дейді. А? Оны тексермей тұрып, сіздер қателікке қалып кетпеңіздер деген мағынада аят бар. Сондықтан бауырлар, жинап айтқанда 20 рақағат оқу біздің әхлүс-сүнна уәл-жамааның бүкіл барлық имамдарынан қалған өнеге. 20 рақат тарауих оқуымыз керек болады. Тағы да сахих хадистегі нәрсені айтам. Кейбіреулер 8 рақат оқиды да тұрып кетіп қалады. Соларға айтатын нәрсем. Біліп аңыздар, имам Тирмизида сахих келген хадис бар. Бұны имам Әлбанидің өзі де сахих деген. Имам Тирмизида келген хадисте былай деп айтады. Кімде кім Рамазанда имам менен бірге бітіргенше қиямда тұрса, сол кісі сауапты толық алыпты деген хадис бар мағынада. Яғни, сіз егер тарауихты оқысаңыз, бұзып кетсеңіз, сауап алмайсыз деген мағына. Керісінше айтқанда. Бәлкі имам менен толық дәрежеде соңына шейін тұрасыз. Мысалы, егер сіз бір жерге барсаңыз, имам Малик мазхабында бір адам намаз оқып атыр, 36 рақағат оқыды. Сіз бірге тұрып оқисыз соның бәрін. Өйткені ол имам. Өйткені пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уассалам тағы да хадис келген. Расында да имам бағыну үшін келген деген бар. Имам тұрады ма, біз соның соңғысының соңынан тұрып бағынамыз. Тағы да бауырлар айтатыным, Рамазанның ішіндегі алып қашты таластарға кірмей,
Біз таласу үшін өмір сүрмейміз. Біз таласу үшін ұялмаймыз, бауырлар. Бөлінбейміз. Мен әдейі айтып атырым, бұны пәлен масқап айтты, пәлен сөздер айтты деп адамның да атын, басқа бір бөлінушілерінде атын айтып жатқан жоқ. Бәріміз мұсылманбыз. Бәріміз бауырмыз. Бәріміз осы пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям сүннетімен жүреміз дейміз. Аллах табарак ва тааланың хидаятынан ұстанамыз дейміз. Сондықтан айтатыным халайық, Рамазан айына келсек, тіпті тіліңізді де, өзіңізді де сондай талас жерден қашыңыз. Бұл оразаның құрметі.